Кейбір халал өнімдердің құрамынан шошқа ДНК-сы анықталды. Кейінгі жылдардағы молекулярлық генетикалық зерттеулердің нәтижесінде осындай қорытынды кездеседі. Алайда азық-түлік сынамалары биыл жүргізілген жоқ. Мұны уәкілетті органдар да жоққа шығармайды. Сонда халал таңбасы тек қағаз бетінде ғана ма? Сөрелердегі тауардың сапасы олардың сипаттамасына қаншалықты сай келеді? Тілшілеріміз анықтап көрді. Халалма жоқ па? Осыны анықтау үшін жыл сайын 30 мыңнан астам өнімнің сынамасы алынып, зерттеуден өткізіледі. Нәтижесінде соның 12-15% қауіпсіздік талаптары сақталмаған болып шығады. Көбі таңбалауға қойылатын талаптарға сай емес. Бұл денсаулық сақтау министрлігінің дерегі. Ведомство 2015 жылдан бері өнімдердің техникалық талаптарына сәйкестігін бақылайды. Алайда азық-түлік құрамына қатысты сынамалар биыл жүргізілген жоқ. Халал өнімдеріне талаптар қойылмайды техникалық регламенттерде, бірақ біз осы бақылау өткізгенде таңбалау нормаларына сәйкес болмаса, бұндай бұзушылықтар олар фальсификацияға жатады, бұзушылықтарға жатады, және тұтынушылардың алдау. Осындай зерттеулерді жыл сайын 1000-нан астам сынама алынады, оның ішінде 7-8% сәйкес келмейді. Қазақстанда 4000-ға жуық өндірушінің халал сертификаты бар. Өнімнің сапасы оның құрамына байланысты. Көбіне шикізатты үнемдеу үшін өндіруші шұжыққа қосатын етті басқа қоспамен алмастыра алады. Сұрақсы сол, цех шұжықтың толық құрамын көрсетпеуге құқылы. Нәтижесінде тұтынушы алатын тауар жапсырмада көрсетілген сипатқа сәйкес келмейді, дейді сарапшылар. Может было где-то перекрестное загрязнение. Халал және халал емес өнімдерді қатар шығаратын кәсіпорындар бар. Сондай өндірісті құрал жабдықтар дұрыс тазаланбаса, өнім ластанады. Екіншіден, шошқа элементтері бар, қоспаны пайдаланатындар бар. Мысалы, шұжық жасағында жануарлар ақуызын жиі қосады. Ол Қазақстанда жоқ, негізінен импортталады. Ағынтақ тәрізді қоспаны шұжықтың құрамын жақсарту үшін қолданады. Шетелден әкелінген ағуыз халал деп таңбаланса да, құрамында да шошқа болуы ықтимал. Ал тұтынушы оны байқамайды, бұл өндірісті экономикалық тұрғыдан да тиімді болуы мүмкін. Осы кәсіппен айналысатындарды аккредиттеу де өзекті мәселелердің бірі. Халал сертификаттарын мемлекеттік органдар бермейді. Бұл ретте кәсіпорындар өз өнімдерін өндіріп, өздері сертификаттай алады. СТРК 13-53-05 пісірілген шұжықтар жалпы жіктеуіштер деген стандарт бар. Сол стандарт бойынша қандай өнімдер қосылады, қандай кім қосылмайды, сонымен біз жасадық. Екінші, қызмет көрсету органдарына СТРК туристік экскурсиялық классификатор деген стандарт жасадық та. Бұрын сотта ауысуға мүмкін емес еді. Амына стандарттардың базасында, егер оны жасамағандарды, сот органы қарай алатын болды. Ал енді келесі ступен аккредитация өтілетін болса, олар мемлекеттің түбегейлік контролінде жұмыстың бәрі дұрыс жүріп тұруына уже сол үкімет белгілеген стандарттың аясында жұмыс істеуге мүмкіндік болады. Сондықтан енді пока ол мәселе жоқ, сондықтан үкімет түбегейлі әлі оны тексеріп қарай алмайды. Айта кету керек, зертханалық бақылаудың биыл жүргізілмеуіне бірден бір себеп – заңнамалық өзгерістер. Мәжілісте кәсіпкерлік кодекске түзетулер енгізу қаралып жатыр. Онда сатып алуларға қойылатын талаптарды күшейту көзделген. Тиісті құжаттар қабылданғаннан кейін азық-түлік сынамалары тұрақты түрде жасалады, деді денсаулық сақтау министрлігі. Ғазиза Мұхамеджанова, Асхат Қарақойшиев, Тамирис Біләл, Мирам Жүнісов, хабар 24.